Black of My Eye by Abay Kunanbayev. Black of my eye, frame of my mind, drink never dry, love of my life. Parting is winter, your absence is sorrow. I wish to stay until the morrow in your fair arms, when the nightingales sing tarot. The corners of your eyes sparkle and they glisten. When you speak your solid words, everyone will listen. Black of my eye, frame of my mind, drink never dry, love of my life. Өзгеге көңілім тоярсың, өлеңді оғайтып қоярсың. Оны айтқанды толғанып, іштегі дертті жоярсың. Оны айтқанды іштегі дертті жоярсың. Сайрада зарлы қызыл тіл, қарай көңілім оянсын. Жыласын көзден жас ақсын, жыласын көзден жас ақсын, омырауым боялсын. Жылай жарлай өлгендей, арттағыға сөз қалсын. Жылай жарлай өлгендей, арттағыға сөз қалсын.
Kunanbayev, through windless night, the glinting moon. Through windless night, the glinting moon illuminates in flowing waves the village nestled in the vale where crests the overflowing stream. The thick-trunked, bare-branched tree speaks in whispers to itself. Don't you see the bustling earth, turning its face green again? 19-шы қара сөз. Адам ата-анадан туғанда есті болмайды. Естіп, ұстап, көріп, татып ескерсе, дүниедегі жақсы жаманды таниды дағы, сондайдан біліп көргені көп болған адам білімді болады. Естілердің айтқан сөзін ескеріп жүрген кісі өзі де есті болады. Әрбір естілік өзі жеке тұрғанда іске аспайды. Сол естілерден естігенін барлық нәрселерді ескерсе, жамандықтан сақтанса, сонда іске асады, сонда адам десе болады. Мұндай сөзді есіткенде шайқақтанып, шалықтанып, не салбырап, салғырттанып есітсе, не есіткен жерде қайта қайтарып сұрақ қоймаса, ұғынайын деп тұшынбаса, не сөздің растығына көзі жете тұра шыға салып қайта қалпына келсе, естіп есітпей не керек. Осындай сөз танымайтұғын елге сөз айтқанша, өзіңді танитұғын шошқаны баққан жақсы деп бір хакім айтқан екен. Сол секілді сөз болады. Ұлы ойшыл Абай атамыз адамның өсіп жетілуіндегі тәрбиесінің рөліне ерекше тоқтала келе, өзінің 19-шы қара сөзінде айтып кеткендей, адамның ақыл есі тәрбиенің жемісі арқылы жетілетінін ғылыми түрде дәлелдеп берді. Абай Құнанбай, Word 16. The Kazakh does not worry whether his prayers please God or not. He does what other people do. He gets up and falls face to the ground in supplication. He treats God as though he were a merchant who has come to collect a debt. That's all I have. Take it if you will. But if you will not, don't ask me to get livestock out of Norway. The Kazakh will not take trouble to learn and purify his face. Well, that's all I know. I can't get any wiser at my age. It's enough that people cannot reproach me for not praying. And if my speech is uncouth, that doesn't matter in the least. But is his tongue made differently from other people? I wonder.
Жер өвшан, көзі кәухар, ләкілдік бетуші ахмар, тамаги карданам бихтар, қашын құдірет қолы шиға. Өзен güzellere рахбар, сәна шейх болып камтар, Сулейман, Ямшит, Искандар, алалмас парша мүлкеға, мүбада олса ол бір кез, тамаша қылса, юзма-юз. Кетіп қуат, еміліп көз, бойына сал-сал, саланика. Көзімнің қарасы, күнзімнің санасы. Үтпейді іштегі ғашықтық жарасы. Қазақтың данасы, жасылкен ағасы. Бар демес, сенде бір адамның баласы. Зылайын, жырлайын, ағызып күзмайын. Айтаға келгенде қалқама создайын. Шіріктен қозғайын, адиптен озбайын. Өзіде білмейме, көпсілеп созбайын. Тоғжан, Абай, есенбісің еркем? қара түнде қарманып, жарық күнге жалданып, сағындың ғой, япырай, бір көруге зар болып. Мөлдіреген маржаным, жан жұмағым Тоғжаным. Күте-күте, зарықтым, жыладым да қамықтым, жүдедім де жабықтым, енді қайтып, көрмеспін деп қорықтым. Жаным, сөйлем, өзім бұрым сөзімнен, жетсем еді жанына, ондай бақыт қонбады ғой қолыма. Сіздің де басын оқталы, біздің де басын оқталы. Қайда қаңғып барады, бұл тағдырдың соқпағы. Созған қолым енді жете бергенде, көңілім сеніп, көзім жана көргенде. Тәңірім-ау, жаймақпысың тағы тұр, мен де жанға шерменде. Екеуміз де періштеміз пендеміз, аспанда емес жердеміз. Енді қайтып, оралар ма мұндай сәт, екі жүрек соғалар ма ендегіз. Не деп кеттің, не деп тұрсың жаным-ай? Қайда кеткен аспандағы жарық-ай? Қауышума, қоштасума мына түн, соншалықты құнсыз бетін тағдыр-ай. Не деп кеттің жаным-ай? Батар күнге үмітімді ұзатып, атар таңға алақанды жаярмын. Сарғайып сағынғанда абайым, көз жасыммен кірпігімді боярмын. Қош абай, қош! Жаным, сәулем, тоқташы! Құнанбайұлының 15-ші қара сөзі. Ақылды кісі мен ақылсыз кісінің менің білуімше бір белгілі парқын көрдім. Әуелі адам пенде болып жаратылған соң, дүниеде ешбір нәрсені қызық көрмей жүре алмайды. Сол қызықты іздеген кезі өмірінің ең қызықты уақыты болып ойында қалады. Сонда есті адам орынды іске қызығып, құмарланады екен дағы, күнінде айтса құлақ, ойланса көңіл сүйсінетіндей болады екен. Оған бұл өткен өмірдің өкініші де жоқ болады екен. Орын таппай, не болса сол бір баянсыз, бағасыз нәрсеге қызығып, құмар болып, өмірінің қызықты, қымбатты шағын итқорлықпен өткізіп алады екен дағы, күнінде өкінгені пайда болмайды екен. Жастықта бұл қызықтан соң және бір қызық тауып алатын кісімсіп, жастығы тозбастай, буыны босамастай көріп жүріп, бірер қызық қуғанда мойны қатып, буыны құрып, екінші талапқа
қайрат қылуға жарамай қалады екен. Әрбір нәрсеге қызықпақты. Ол өзі бойға құмарлық пайда қылатын нәрсе екен. Әрбір құмарлық өзіне бір дерт болады екен. Әртүрлі құмар болған нәрсеге жеткенде, яки әне-міне жетер жетпес болып жүргенде, бір түрлі мастық пайда болады екен. Мастық бойдан оғатты көп шығарып, ақылдың көзін байлап, төңірек қараушылардың көзін ашып, ананы, мынаны дегізіп, бойды сынататығын нәрсе екен. Сол уақытта есті кісілер үлкен есі шықпай, ақылды қолдан жібермей, бойды сынатпай жүріп ізденеді екен. Есер кісілер ер тоқымын тастап, бөркі түсіп қалып, етегі атының артын жауып кетіп, екі көзі аспанда жынды кісіше шаба беруді ғана біледі екен. Соны көрдім. Егерде есті кісілердің қатарында болғың келсе, күнінде бір мәртебе, болмаса жұмасына бір, ең болмаса айына бір өзіңнен өзің есеп ал. Сол алдыңғы есеп алғаннан бергі өмірді қалай өткіздің екен? Не білімге, не ахиретке, не дүниеге жарамды? Күнінде өзің өкінбестей қылықпен өткізіппісің? Жоқ болмаса, не қылып өткізгеніңді өзің де білмей қалыппысың. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, бол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көп надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Өлеңге әркімнің ақ бар даласы, сонда да олардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күмісті жақсысын, қазақтың келістірер қай баласы. Бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз надан келіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан қармап. Қобыз бен домбыра алып топтасарнап, мақта өлең айтыпты әркімге арнап. Әр елген өлең менен қайыр тілеп, кетірген сөз қадырын жұртты шарлап. Мал үшін тілін безеп, жанын жалдап, мал сұрап біреуді алдап, біреуді арбап. Жат елге қайыршылық қылып жүріп, өз елін бай деп мақтар Құдай сақтап. Ескі бейше отырмын бос мақалдап, ескі ақынша мал үшін тұрман зарлап. Сөз түзелді тыңдаушы сен де түзел, сендерге де келейін енді аяңдап. Көзімнің қарасы, көңілімнің сарасы, бітпейді іштегі ғашықтық жарасы, бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Жырлайын, жырлайын, әдептен озбайын, айтуға келгенде қалқама сөздайын, айтуға келгенде қалқама сөздайын. Знание чужого языка и культуры делает человека равноправным с этим народом. Абай Кунанбаев. Be reasonable, strengthen your spirit in the fight. Only the incompetent submits to fate. Егерде есті кісілердің қатарында болғың келсе, күніне бір мәрте, не болмаса, жұмасына бір, ең болмағанда айына бір рет өз-өзіңе есеп бер. Как говорил Абай, худший человек из числа людей – это человек без стремлений. Жаман дос көлеңке. Басыңды күн шалса, қашып құтылмайсың. Басыңды бұлт алса, іздеп таба алмайсың. Плохой друг как тень. В солнечный день беги, не убежишь. В пасмурный день ищи, не сыщешь. Воля, ты сильна, но пускай тобой руководит сердце.
Только разум, наука, воля, совесть возвышает человека. Думать, что можно возвыситься по-другому, может только глупец. Биік манса, биік жартас, ерінбей еңбектеп жыланда шығады, еңбектеп ұшып қыранда шығады. Воспитывай волю – это броня, сохраняющая разум. Жазғы түрі, қалмайды қыстың сөзі, масатадай құлпырар жердің жүзі. Жан жануар адамзат анталаса, атанадай ел жүрер күннің көзі. Қырдағы ел, ойдағы елмен араласып, күлімдесіп, көрісіп, құшақтасып, шаруа қуған жастардың мойны босап, сыбырласып, сырласып, мауқын басып. Адам тіктеп көре алмас күннің көзін, сүйіп, жылып тұрады жан лебізін. Қызларай саралтын шатырына, күннің кешке кіргенін көрді көзім. Шексіз түнде жарығай, сәулесі суда дірілдеп, ауылдан маңы терең сай, тасыған өзен гүрілдеп, ауылдан жаны терең сай, тасыған өзен гүрілдеп. Көзімді қараса, көңілімнің саны бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Қазақтың данасы, жас үлкен ағасы, емес ендігі адамның баласы. Жылайын ағызып көз майын, айтуға келгенде қалқама сөз дайын. Өзі де білмей ме, көп сөйлеп созбайын. Айтам сәлем қаламқа, саған құрбан мал мен мас. Сағынғаннан бір сен ойлай, келер көзден ыстық жас. Сағынғаннан сені ойлап, келер көзге ыстық жас.